Бәріңе сәлем достар, сізбен бірге мен Али. Достар, қалайсыңдар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Бүгінгі видеода деген YouTube хаустың 3-ші этажын салам, 2-ші этажын солар салған. Ренжімеңдер, енді шығарғым келмеді, ол кезде желание болмады. Бүгінгі видеода деген 3-ші этажын саламыз. Ал біз видеомызды бастаймыз. Достар, сосын айта кетейін, мен қасымда қазір Қуаныш деген бала отыр, яғни Куко. Ол бірақ ойнамайды, достар. Мен бүгін сонымен бірге өзім видео түсіремін. Давай, амандасып кет, достар. Шоу. Достар, бізге керек блоктар. Міне осындай блок. Так, кварцевый колонна. Ал біз, достар, көп созбай видеомызды бастаймыз. Достар, мына жерге такс қанша? 1, 2, 3. Достар, мен Майнкрафтты ұмытып қалыппын ше. Ойнамай, Shadow Fight ойнай бергем. Сендер айтып отқан шығарсыңдар, иә? Сен не, анаяқтан қара. Не, Майнкрафт тастап кеттің ба, не анау мынау деп. Қумаңдар, мен Майнкрафт тастамаймын. Майнкрафт менің жаным. Күнім деп ес. Құршы. Достар, короче, мен қасымда бір фигня бала отыр десең. Сіздер бәрің осы нукты жек көресіңдер деп Асик сияқты қуып кетсең. Достар, сосын комментарияға жазып кетіңізші. Асик деген ютуберді кім біледі? Асик деген бір адам. Сөйтіп, содан кейін лайк басып кетіңдер. Достар, лайк басып тіркеліп отырыңдар. Шытырлатып, пытырлатып. Мен де жомпак болып кеттім ғой. Достар, өтірік жомпак, болашақ жомпак деп қойып кетсең. Так, достар, бізге светло-серый бетон керек. Так, аха, ой, ё-моё. Ұдартып жібердің ба? Достар, қудыртып жібердім мен. Кімді? Былай, былай, чики-чики, мурай, шәлекензе. Достар, қонақ қойын. Онса қуып отырсың ғой. Сол. Короче, короче. Так, мына комнатамды бұзып тастаймын мен, достар, мына жерге өзім мына комнатамды бұзып тастаймын. Достар, сендер айтып отқан шығарсыңдар. Оның өзінде сен Херобринсің ба, анау десеңдер. Ендігі Ал бөлімде біз қумайық. Ендігі бөлімде шабақ айтып тұрамыз а. Қуасың ба? Такс. Мә, мен мына бүйтіп істеп тастағым келіп тұр ше. Мынаның үстін бүйтіп. Чё-то классный графика дейтін қаныш бір базар. Классный графика. Осыдан еді ғой. Классный графика. Классный графика. Мен видео делаю. Ой, ё-моё. Ух, достар. Мен видео делаю. Достар, мына Нарутоға тойып алған. Даже Нарутодағы рамен жеп келген ғой. Шымкенттен бар еді, ойда айтамын. Кісті. Қойшы. Қош, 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 қош. Не істеп отыр ана? Болды. Ей, тупой. Өтірік күле бермеші. Видео қуасың ба? Ұялсайшы. Ұялмаймын. Ойнамайды, ойнамайды. Көтіңді айырамын сені, ойнайды. Так, достар. Мен бүйткім келіп тұр. Бүйткім келіп тұр. Бүйткім келіп тұр, бүйткім Аны келіп тұр. бұзып тастап, Бұзып мына жерге тастап, бүйтіп, бүйтіп. А, жоқ. А, жоқ. Так. Так. А, жоқ, достар, болмайды екен менің А, жоқ, бұл болмайды идеям. екен, достар. Достар, менің мына идеям болмайды екен. Жаман прикол саласың ғой айқанға. Достар, мына прикол ұстай береді, осыны хит етіп тастаңдаршы. Братла, ютубтан кет дей салыңдаршы, сен ойнайтын. Текс, текс. Мына артын көріп алу керек бізге. Артын көріп алдық. Енді өйстіп. Достар, бұл Кука Қуаныш, короче, осы балам телефон алып келсем, ютуб қосса, өзінің бөлмесін салатын болады. Так, сендер осыны салған күтіп отырсыңдар ма? Егер де ол телефон алып келсе ғана салады, достар. Әйтпесе фитне сал. Немесе менің өзім телефоным бар ғой. А достар, бұл өзінің телефонында алып келе алады. Достар, мен мына, короче, сен көрмедіңдер, сендер дегенде, о, короче, міне мына жерде асханасы бар, жеке өзінің. Мына жерде мен қой. Неге салып қойғансың? Тамақ жеп алсайшы. Так, достар, тамақ жеп алайын. Не қақырып жатсың? Пышақ бар мына жерде, қазір соны тығып аламын саған. Бірақ мен Майнкрафт ойнап жатқан жоқпын ғой. Еще мен жеге. Достар, біз Бедварс, Скайварс дегендерден түсіруіміз мүмкін. Жеге. Мен бір нәрсе айтарым. Менде 2 бөлме бар. Достар, бұда бөлме жоқ. Өтірік періп жатыр. Бөлме бар менде, 2 бөлме. Қайсысы? Қоймай, мен үйде ғой. 2 бөлмем бар ғой. Қайсысы? Біреу сабақ оқитын, біреу жататын. Достар, короче, мынау менің комнатам. Достар, қазір достар, біз қудыртпай тез не YouTube қосымыз салайық. Достар, әйнек терезе дейтіндерді видеоға түсірмеймін. Бірақ оны осы видеода салмаймын. Так что оны видео түсіріп болғасын салатын шығармын, достар. Дидар KZ дейтін баланы білетін болсаңдар, онда оның да арнасына тіркеліп кетіңдер. Олардың оның арнасына челлендж, пеллендж дейтіндер шығады. Мификс дейтін де баланың арнасына тіркеліп отырмын. Осы видеоны сол екеуін көріп отырсам, білмеймін не екен. Короче, достар, осындай ғой. Осындай ғой. Енді содан кейін бізге де лайк. Фу, достар, лайкты шытырлатып, подписчикті пытырлатып, комментті қытырлатып жіберіңдерші. Болды ғой. Джон Пак сияқты алып кетесің. Отыр Джон Пак, болашақ Джон Пак кетесің ғой. Короче, достар, мынаның үстін қалай не істесем болады мынаның үстін? А, жоқ, мына жерін істемедім. Достар, менде сет дейтін мод жоқ ше. Daily Weeks'ті да кім біледі, достар? Daily Weeks. Daily Weeks ең қызық сервер ғой не дегенмен. Және Айшуаққа да тіркеп кеттіңдер. Достар, Айшуақ Daily-ін соларға тіркеліп отырмын. Мен видеоны көріп отырсам. Кер. Алла қаласа, подписчигіміз. Достар, Алла қаласа ше, подписчик мені 100 000 подписчик құтсаңдар. Және давай, давай, тез, тез, тез. Сендерге сенемін, достар. Достар, сендермен бірге болған мен Али. Кешіріңдер, видео не қысқа болып қалса. Енді осылай түсірдім. Әйнек терезе дегендерін видеоға түсірмеймін. Ал қош сау болыңыздар.